Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Қоршаған ортаның жай-күйін бақылауға арналған аспаптар мен өлшемдер пәнінен кезекті сабағымызды бастаймыз. Сабақтың тақырыбы: химиялық ыдыстар және керек жарақтар. Мақсаты: химиялық ыдыс пен құрал жабдықтар туралы білімді арттыру. Химиялық ыдыс пен құрал жабдықтарды қолдана отырып анализ жүргізу. Қауіпсіздік техникасын еске түсіру, жалпы құралдармен жұмыс істеу дағдыларын арттыру. Күтілетін нәтиже: химиялық ыдыс пен құрал жабдықтарды ажырата алады. Әрбір зертханада химиялық ыдыс қажет. Олар бірнеше топқа бөлінуі мүмкін. Ыдысты мақсаты бойынша жалпы мақсаттағы, арнайы мақсаттағы және өлшеуіш ыдыстарға бөлуге болады. Материал бойынша қарапайым шыныдан, арнайы шыныдан, кварцтан жасалған ыдыстарға бөлеміз. Жалпы мақсаттарға топқа әрдайым зертханада болуы тиіс және онсыз көптеген жұмыстарды жүргізуге болмайтын заттарды жатқызамыз. Олар келесі: шөлмекті химиялық ыдыстар. Түрлі шөлмекті химиялық ыдыстар пластик қақпағымен немесе резинке қақпағымен арнайы шөлмектер қолданылады. Олар сұйық заттарға және қатты заттарды салуға арналған шөлмектер. Түрлі қарапайым шыныдан немесе арнайы кварцтан жасалған пробиркалар. Ерітінді дайындауға арналған өлшемдік ыдыстар келесі: ол өлшем стакандар, түрлі көлемдегі, және өлшем цилиндрлер. Конустық колбалар, вюрц колбалары, тегіс түпті колбалар және дөңгелек колбалар, тамшы воронкалар, ерітіндіні араластыруға арналған шыны таяқшалар, қатты және ұнтақ реактивтерге арналған шөлмектер келесі: түрлі шыныдан жасалған петри чашкалары. Көмекші құралдарға фарфор материалынан немесе тот баспайтын материалдан жасалған қасықтар, қысқыштар, фарфор ыдыстар, ступкалар, штативтер жатады. Түрлі тығыздығы әртүрлі ерітінділерді бөлуге арналған воронкалар қолданылады. Титрлеуге арналған бюреткалар, пипеткалар жиі қолданылады. Химиялық құралдарға келесі құралдар жатады: ол кип аппараты, спиртовка, түрлі горелкалар, аналитикалық және техникалық таразылар. Шыны және фарфор химиялық ыдыстарды тазалауға және жууға түрлі ёрштар қолданылады. Құрметті студенттер, әрине бұл тақырып сіздерге аналитикалық химия пәнінен және химия пәнінен таныс. Дегенмен келесі әдебиеттерден және интернет сілтемелерінен қосымша материалды таба аласыздар. Әдеттегідей бағалау парағына назар аударыңыздар. Критерийлерді ескере отырып, берілген тапсырманы орындап, Платонус платформасына жүктеулеріңізді сұраймын. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.